Ал Шығыс Қазақстан облысының Күршім ауданында қымыз өндіріп, оны құтыларға құятын цех ашылды. Мұндай жобаны Алғабас ауылының тұрғыны Асылбек Қалдешев мемлекеттік қолдаудың арқасында жүзеге асырған. Жаңа цехтің жұмысымен әріптесім Берік Көшербаев танысып қайтты. Бұл Күршім ауданы бойынша қымызды құтыларға арнайы қондырғылардың көмегімен құятын алғашқы цех. Алғабас ауылының тұрғыны Асылбек Қалдешев осындай өндіріс орнын ашу үшін жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 12 миллион теңге несие алған. Ақшаның басым бөлігі қымызды құтыға құятын, қақпағын жабатын және қаптамаға орайтын аппараттар сатып алуға жұмсалған. 2 тоннаға дейін шығаруға болады, өйткені автоматтарылған ғой барлығы. Соны жылдан бір көріп кетеміз. Асылбек Қалдешев өзінің шаруа қожалығын 10 жыл бұрын ашыпты. Бүгінде жылқымен қоса сиыр мен қойлары да бар. Негізінен бие сауып, қымыз өндірумен соңғы 2 жылдан бері айналысады екен. Қазіргі нарықтың талабын ескеріп, кәсібін жаңа деңгейге көтеру үшін арнайы цех ашқан. Өйткені болашақта өнімін көрші елге экспортқа шығармақ. Біз өзіміз ана Россиямен былай хабарласып, тежек біз көп шығамыз негізі. Бұрын балық пен шай жұмыс істегенбіз. Сұрақтың сұраныс көп. Соған мен қарымда документіне этикеткасы мен бәрі как болатын ететін болса, сонда шығарамыз. Олар 5 тонна, 10 тонна болар алады. Бизнес жоспар жасап, оны арнайы комиссияның алдында қорғау және қажетті құжаттарды жинау бойынша қожалық басшысына өңірлік кәсіпкерлік палатасының өкілдері көмектескен. Осындай қолдаудың арқасында биыл Күршім ауданында 10-ға жуық адам түрлі салада өз ісін бастапты. Птица фермалары ашылды. Бүгінде не өсіреді? Қаз өсіреді, тауық өсіретіндер көбінде, потому что бізде сондай бір ауылдарда жағдайлар бар. Сосын бізде міне мини пекарня ашылып жатыр. Асылбек Қалдешевтің түрлі құтыларды жасайтында қондырғысы бар. Алдағы уақытта минералды ас суының өндірісімен де айналысуды көздеп жүр. Өйткені ауылының қасында емдік шипасы мол минералды су көздері көп. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.